Сан-Францискодағы мұна жаңа мейрамханада керемет десерттер осылай дайындалады. Алайда олардың дәмін татып, ләззат алатын адамдар емес, олар үйдің жануарлары. Бас аспаз Рахми Массарве бұл мекемені иттерге арнап ашыпты. Мұнда 75 долларға 4 аяқты клиент тауық, терісінен жасалған вафли мен будине жұмыртқасы бар, филе миньон стейк тартарын қосалғанда көп тағамдық түскі аспен қамдана алады. Ауқаттану иттің иесі ішінде қарастырылған. Біздің дәм мәзіріміз бұл аздап көңіл көтеру, бұл иттерге де иелеріне де қызықты. Кейде мен біздің тағамдардың кімге көбірек ұнағанын білмеймін. Сан-Франциско талғампаз ғаламында 50-ден астам мейрамхана Мишелин жұлдызымен ерекшеленеді. Сондай-ақ көптеген адамдар иттерді асырайды, сондықтан иттерге арналған мейрамхананың пайда болуы ықтимал болды. Мен итім үшін мереке жасағым келді. Ол мен үшін өте қымбат. Бұл менің 4 аяқты балам десем де болады. Біз осы жерде жиі тамақтанамыз. Әрине, біз мұнда үнемі келмейтін едік, бірақ бүгін менің итім 800-ға толды. Біз осында келіп ақша жұмсауды шештік. Мұнда тағамдар қарапайым адамдар мейрамханадағыдай жақсы дайындалады. Барлық өнімдер жоғары сапалы және қымбат. Біз көптеген әдістерді қолданамыз және егжей-тегжейге назар аударамыз. Мысалы, десерттерді дайындау үшін шамамен 2 күн қажет. Ал мейрамханалар болса, оларды 2 секундта жеп қояды. Мәзірді әзірлеу кезінде аспаз ветеринармен кеңесет, нәтижесінде тағамдар пайдалы және қауіпсіз болып шығады. Мейрамхана кезі адамдарға табиғи тағам, жаппай өндірілетін тағамдарға қарағанда әлдеқайда жақсы екендігін жеткізгісі келеді. Ұзақ және құрғақ жаздан кейін күз Франция мен Швейцарияға қатты жаңбыр әкелді. Олармен бірге саңырауқұлақтардың мол өнімі пайда болды. Жүздеген саңырауқұлақ теруші сүйікті түрлерін іздеу үшін екі елдің шекарасындағы ормандарға шықты. Наталья Русула мен Парчини саңырауқұлақтарын жинайды. Өткен жазда біз шілде мен тамызда көптеген саңырауқұлақ таптық, бірақ бұл жаз өте ыстық болды. Ештеңе жинай алмадық, бірақ қазір барлық саңырауқұлақтар бірден өсті. Франция саңырауқұлақтарды 40 жылдан бері жинап келеді. Бүгінде ол сирек кездесетін және қызықты түрлерді тапты. Олардың арасында ағаштарда өсетін устрица саңырауқұлақтары бар. Бүгінде ормандарда сіз батпақты алқаптарды, кірпілерді, парчини саңырауқұлақтарын және шантераларды таба аласыз. 3 күн бұрын біз 1100 құрларды таптық. Әдетте саңырауқұлақ терушілер өздері білетін түрлерді ғана жинайды. Кейде орманда кездесіп қалса, енді олар өз нәтижелерімен бөлісіп, бір-бірімен кеңеседі. Марчини бүгін бұрын-соңды көрмеген саңырауқұлақтарды теруге шешім қабылдапты. Мен ақ, қара, бүлдірген, сары, мүйіз тәрізді саңырауқұлақтар сияқты ең көп тараған өсімдіктерді білемін. Бұл қандай саңырауқұлақ екенін білмеймін, бірақ мен оны кітаптан көрдім. Аздап тергім келді. Оның дәмі маған ұнауы мүмкін. 200 сайын Швейцарияда саңырауқұлақтар көрмесі өтеді. Онда тұтынушылар мен ветеринария қызметінің сертификатталған инспекторлары жергілікті әуесқой саңырауқұлақ терушілер әкелетін түрлерді анықтайды. Соңғы 3 аптада немесе тіпті 1 айда адамдар бізге саңырауқұлақтарды тексеру үшін үнемі кешке келеді. Адамдар әрқашан өз олжаларын тексеруге шақырылады. Сонымен Швейцарияда 2022 жылдың қаңтарынан қазанына дейін жеуге болмайтын саңырауқұлақтарды қолданумен байланысты уланудың 650-ге жуық жағдайы тіркелген. Біз мұнда келіп дұрыс жасады, өйткені мен бүгін жинағанның көп бөлігі жеуге жарамсыз екенін білдім. Айта кету керек, Швейцарияда адам басына саңырауқұлақтың 2 келісін, ал Францияда 5 келісін жинауға рұқсат етіледі. Хэллоуин қарсаңында британдықтар асқабақ аулауды ұйымдастырады. Эссектегі бұл егістік алқапты адамдар отбасыларымен жүреді. Шағын ақыға адамдарға қажетті жемісті таңдап кем дегенде күні бойы осында жүруге рұқсат беріледі. Өткен жаз бұлтты болды, ал асқабақтың пісуіне уақыт болмады. Биыл олар таңға жайып жарқын және қызғылт сары болып өсті. Олардың қабығы қазірдің өзінде қатты. Егін өте жақсы. Фермаға қонақтар 7 жыл бойы әр күзде жиналады. Бұл кішкентай саяхат сияқты, мұнда барлығы серуендеуге, кофе ішуге, көңіл көтеруге және ең жақсы асқабақты іздеуге келе алады. Көп ұзамай қонақтар алған олжалар Хэллоуиннің атрибутына айналады. Мерекеге асқабақ шамын немесе джек шамын жасау ұсынылады. Ол зұлым рухтарды қуып жібереді деп саналады. Дәстүр Ирландия мен Шотландияның ежелгі кельттерінің мәдениетінен бастау алады. Мереке 31 қазанда аталып өтіледі.
таңғалдыру мен қуанту бұл Нидерланд сәнгері Виолетта Редильдің көздеген мақсаты. Ол пластикалық медициналық қалдықтардан жасалған кемдердің толық жиынтығын жасайды. Дизайнер шприц қалдықтары мен вакцина бутылкілерінің қақпақтарын қолданады. Бұл идея бірден пайда болған. Мұның бәрі өткен жылы әйел Роттердамдағы COVID вакцинасы орталығында әкімші көмекшісі болып жұмыс істеген кезде басталыпты. Мен күн сайын қоқыс жәшігіне пластиктің көп түсетінін көрдім. Содан кейін мен мұнымен бірден істеу керек деп ойладым. Әріптестерім шприц қақпақтары мен вакцина қақпақтарын тастамауды сұрағанда келісті. Дизайнер қорғаныш ине қалпақтарымен безендірілген шапанмен үйлену көйлегін жасады. Сондай ақ коллекцияда вакцина бутылкілерінің қақпақтарымен кестеленген тюль юбкасы бар. Қызыл көйлек бар. Тағы бір киім түрі түсті жылтырмен толтырылған қақпақтардан жасалған. Сән мамандары Виолетта Редельдің коллекциясын жоғары бағалады. Олардың пікірінше қалдықтардан жасалған киімдердің ерекше болып шыққандығы соншалықты оларды фантастикалық фильмдерде де қолдануға болады. Еурокомиссия ауаның ластану үшін жауапкершілікті күшейтуді ұсынады. Ол сондай-ақ фармацевтикалық және косметикалық компаниялар өз өнімдерін ластанған ағынды суларды тазарту үшін ақы төлеу керек деген ережені енгізгісі келеді. Ауаның ластануы біздің денсаулығымызға ең үлкен экологиялық қауіп және экономикамыз үшін маңызды мәселе болып қала береді. Еурокомиссияның тағы бір ұсынысы әуе көлігінің қойылатын заңды міндетті талаптары. Олар 2030 жылға дейін енгізілуі керек. Айтуынша 2050 жылға қарай нөлдік ластануға жету үшін атмосферадағы бөлшектердің құрамының жартысынан көбіне азайту қажет болады. Жыл сайын 300 мыңға жоқ еуропалық лас ауадан мезгілсіз қайтыс болады. Көптеген адам өкпе ауруларынан немесе қоршаған ортаның ластануынан туындаған қатерлі ісіктен зардап шегеді. Соңғы 10 жылдықта Европадағы ауа сапасы жақсарды, алайда көптеген ел еуроодақтың қолданысындағы шектеулерін бұзуда. Бұған дейін Европалық сот бірқатар мемлекеттерді, соның ішінде Франция, Польша, Италия және Румынияны ауаның заңсыз ластануына кінәлі деп таныған. Еуроодақтың жаңа ережелері азаматтардың денсаулығына, атмосфераның заңсыз ластануына әсер еткен жағдайда өтемақы талап ете алатындығына кепілдік береді. Енді жаңа ережелерді еуроодақтың әр елі және Европалық парламент жеке талқылап бекітуі керек. Угандада да Эболадан 30 адам қайтыс болды. Оның барлығы 109 расталған жағдай анықталды. Оның ішінде медицина қызметкерлеріне 15 жағдай, олардың 6-ау қайтыс болды. Елде Эболамен ауыратын науқастарды емдейтін 5 медициналық мекеме бар. Қазір үкімет 6-шысын сала бастады. Онымен бірге орындар саны 350-ге дейін артады. Сондай-ақ 2 аптадан кейін 3 вакциналық клиникалық сынақтар басталады. Олардың 2-і ақшта, 1-і Ұлыбританияда жасалған. Угандада да Эболаның судан штамы таралады. Оған қарсы бұрын дәрі-дәрмектер жасалмаған. Біз науқастармен байланыста болғандар вакцинациялауды жоспарлап отырмыз. Бұл бірінші кезеңде вакциналарды шамамен 3000 адам алады дегенді білдіреді. Мамандар адам науқаспен байланыста болған жағдайда вакциналардың қаншалықты тиімді екенін тексергісі келеді. Содан кейін біраз уақыт өтті. Бұл Угандадағы Судан Эбола штамының 5-ші рет өршуі. Үкімет соңғысын 20 қыркүйекте жариялады. Осы айдың ортасында билік елдің орталық бөлігіндегі Мобенде және Касанда аудандарында 3 апталық карантин енгізді. 17 қазанда Уганда президенті Кампалада жоғары дайындық режимін жариялады. Өйткені вирус ел астанасына да жетті. Жақында бізде COVID-ке байланысты карантин аяқталды, ал саудагерлер әлде қарыздарын төлеп жатыр. Егер бұл үшін карантин енгізілсе, онда бұл елестетілмейді. Бізде қызбаның алғашқы өршуі енді болған жоқ, және біз бұрында үйде қамалмадық. Президент Мырза, егер сіз карантин енгізсеңіз, біз мүгедектердің не үшін өмір сүреміз? Эбола сирек кездесетін және қауіпті вирустық ауру, бастапқы белгілер тұмаумен бірдей. Содан кейін іштің ауруы жүрек айнуы, құсу және диарея басталады. Кейбір жағдайларда ішкі және сыртқы қан кетулер болады. Өлім жітім 25-90%-ға дейін, орташа есеппен 50%-ды құрайды. Эйн дауылы Флоридаға басып кіргеннен кейін бір ай өтті, бірақ Форт Майер жағажайында қирау іздері әлде барлық жерде көрінеді. Жергілікті тұрғындар оларды өз күштерімен жеңе алмайтындықтарын айтады. Менің барлық достарым маған көмекке келді, бұл үлкен мәселе. Халық бюрократияға наразы. Олар сізді әр жерде жүруге мәжбүр етеді. Сіз бұл үшін сақтандыру компаниясына барасыз. Содан кейін сіз шеберді күтуіңіз керек. Бұл жерде адамдарға жағдай жасалмаған, көбісі қарт адамдар. Оларда компьютерлер мен ұялы телефондар жоқ.
Қүркүйек айының соңында ең дауылы бүкіл аймақты 4-ші санаттағы дауыл ретінде соғып, штат тарихындағы ең қауіпті дауылдардың бірі ретінде тіркелді. Флоридада 100-ден астам адам қайтыс болды. Толқындар биіктігі 5,5 метрге жетті. Содан бері бүкіл аудандар қираған күйінде қалды. Кейбіреулер Брэдли сияқты бейтаныс адамдардың көмегіне сүйене, толық қалпына келтіруге көмектесу үшін Аляскадан арнайы келген. Мен 5 түрлі үй шаруашылығына көмектестім. Қоқыстарды сыртқа шығаруға көмектесемін. Билікте көбірек көмек беруге уәдетет. Флорида губернаторы Рон Десантис сәрсенбіде тазарту мен қалпына келтіру процесін едәуір жеделдетуге арналған бірқатар шараларды жариялады. Сонымен бірге 2018 жылы жойқын Майкл дауылынан кейін тазалауға 1,5 жылдан астам уақыт кеткенін атап өтті. Ресейде және басқа елдерде тыйым салынған ислам мемлекеті тобы Иранның оңтүстігіндегі Шираз қаласында шабуыл жасаған үшін жауапкершілікті өз мойнына алды. Үш террорист Шах-Чирах кесенесіне келушілерге оқ жаудырды. Бұл шейттер үшін қасиетті орын. Нәтижесінде кем дегенде 15 адам қайтыс болды. 40-қа жуық адам жарақат алды. Олар мені қуып жіберді. Менің артымнан оқ атылды. Менің қасымда 3 адам қаза тапты. Олар шабуылдап атуды бастағанда мен еденге жеттім. Олар мені өлді деп ойлады. Олар 3-ін қасымда өлтірді. Бірақ мен өз өмірімді сақтап қалдым. Қаза тапқандардың арасында бір әйел мен 2 бала бар. Полиция 2 шабуылдаушыны ұстады. Біреуі жасырынып үлгерген. Біз наразылық дыбыстарын естігенде дұға етуге дайындалдық. Ғимараттан шыққымыз келді, бірақ оларды көрдік. Атуды бастаған кезде біз қайтып келдік. Аяғыма қарап, одан қан шығып жатқанын көрдім. Иран президенті Ибрахим Раиси бұл шабуыл ұлтты бөлу әрекеті екенін айтты. Шабуыл Иранда бір айдан астам уақытқа созылған ауқымды наразылықтар аясында болды. Оларда 22 жастағы күрд қызы Махса Аминиди өлімі тудырды. Ол қыркүйек айының ортасында хиджабты дұрыс кимеген үшін ұсталып, бірнеше күннен кейін ол ауруханада қайтыс болды. Туыстары тұтқындау кезінде ұрып-соғу өлімнің себебі болды деп мәлімдейді. Полицияның озбырлығына қарсы наразылықтар үкіметке қарсы наразылыққа ұласты. Иранның әртүрлі қалаларында полициямен қақтығыс кезінде 240-қа жуық адам қаза тапты. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.